қиын. Барлығын жасайды десек те, көп ақпаратты ғаламтордан алады. Сол мемлекеттік тілде ғаламторда сапалы дүниелер көбірек болса екен, осыған мемлекет тарапынан көбірек көңіл бөлінсе екен деген ниетім бар. Себебі бұл да тілдің дамуына, бұл да енді әлеміміз ықпалдасып жатыр ғой. Сондықтан инновациясыз қазір ешқандай даму жоқ. Сондықтан егер де біз осы бағытта дамитын болсақ, менің ойымша ғаламторда қазақ тілмен, қазақ тілді дүниемен дұрыстап толтыру керек деген ұсынысы бар. Қайда жүрсем де, қай конференцияда болса да осы мәселені көтеріп жүрем. Бұдан бөлек енді патриоттық тәрбие деген бұл жай ғана тілде сөйлеу емес. Бұл үйде айтады ғой, енді бала үйде көрген үйде нені көрсе, далада нені көрсе үйде соны жасайды. Шатысып отырмын енді, кешірмін деймін, себебі сахнаға шыққанның өзі де қобалжытады екен адамды. Десек те жастардың осы патриоттық сезімін ояту үшін менің ойымша сапалы телевизия саласында бағдарламалар жасалу керек. Жастар көбіне қазақ тілді әндер тыңдау керек, сапалы шығып жатқан. Сол жағынан да мемлекет тарапынан жақсы қолдау болса екен. Өз басым айтатын болсам, осы қазақ тілінің арқасында сіздердің алдарыңызда қазір сөйлеп тұрмын. Хабар арнасында өзімнің нанымды тауып жүрмін. Мені қолдаған осылай көршілеріме мыңда бір алғыс. Мысалы, ешқашан қанатынан қаққан емес. Осы халықтың алдына қай жерде болса да жүрсем де дұрыс деп қолдап білмеген жерімді жөндеп жіберетін кездерде болған. Сондықтан осылай бір-бірімізді қолдап жүрсек, бір-бірімізге қолдау көрсетсек, еліміз мәңгілік ел атанады. Себебі тіл барда еліміздің мәңгілігі ешқашан бітпейді. Үлкен рахмет сіздерге.